шықты. Сөйтіп, қоғамдағы билеуші тап пен оған қызмет жасайтын тап пайда бола бастады. Мінекей бұған 6000 жылдай жыл бұрын қазақ халқы дүниеге осындай жылқыны берген. Сол замандарда мына жатқан жер, осы арқаның төсі, қалың орман сияқты өсімдік өсетін 2 метрге дейін шөбі бар. Солардың арасында миллиондаған бас жылқы жүретін заман болған. Соның барлығын қазақ халқы, не болмаса біздің ата бабаларымыз, түріктектес халықтар осыны әлемге берді. Ал ол кезде әлем қалай еді? Әлем дегеніміз сол кезде, мысалы, Христофор Колумбының жаңа континентті ашуға жоспарланған қаражатпен жабдықтаған Кастильская деп аталатын сол Испания патшасының әйелі сол заманда. Мәліметтерге қарағанда өмірінде 2 рет суға түскен екен. 2 рет шомылған.